мәжіліс депутаттар алдында есеп берген ауыл шаруашылық министрі агроөнеркәсіпті дамыту үшін алдағы жылдарға арналған жоспарларын тізбектеп берді министр омаровтың арманы импорт алмастырудан кетіп отандық өнімді көбейту алайда отандық ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілерге тұсау болып отырған мәселе көп біріншіден мемлекеттік субсидияға бәрі бірдей қол жеткізе алмайды әдеттегідей нарықты өз орнын шегелеп алған ірі өндірушілер билеп тұр сондай ақ шаруалардың өнімдерінің бағасын ортадағы делдалдар кірісіп асырып отыр азық түлік тауарларың нарығында делдалдардың ұзын тізбесі жұмыс істейді бөлшек сатушылар да осы өнім құнына өз пайдасын қосады нәтижесінде өндіруші өз өнімі үшін сатып алушы делдалдарға қарағанда пайдасы аз ішкі сауда субъектілері әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларын сатып алу бағасынан 15 бес пайыздан аспайтын мөлшерде сауда үстемесін белгілей алады іс жүзінде бұл шектеу нақты жұмыс істемейді сауда нысандары өздерінің табыстарын әртүрлі қалқалармен бүркемелейді ретробонустар жарнама және сөре үшін сыйлықтар айлық ә, акциялық жеңілдіктер және тағы да басқалар әлі де болса импортқа тәуелділіктен арыла алмай отырмыз қазір жергілікті өнім базар басшыларының өктемдігінен базарларға жеткілікті түсірілмейді өйткені олар импорттық арзан фальсификатталған Фальсиф... фальсификаттарды сатқан тәуір көреді немесе жергілі ауыл тауыр тауар өндірушілерін әкелген өнімдерін қымбат бағамен сатуға мәжбүрлейтін көрінеді мұның өзі қарапайым азаматтардың шығыстарын көбейтуге әкеліп соғады базар басшыларын жергілікті шаруалардың базар мафиясы деп атайтындығының себебі осы болу керек депутаттардың айтуынша агроөнеркәсіп саласын дамытудың нақты стратегиясы жоқ экспортқа шикізатты жіберіп қойып дайын тамақты импортпен алуға мәжбүрміз ал отандық ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілер азық түліктің жиырма тоғыз түрі бойынша нарықты қамтып отырған көрінеді жалпы фао сыныптамасы бойынша тұта, тұтыным сексен пайызға отандық өндіріс есебінен есе қамтамасыз етілген жағдайда ғана азық түлік қауіпсіздігі қамтамасыз етіледі министр 2024 мың жылға қарай ішкі нарықты 80 пайыздан 100 пайызға дейін отандық өнімдермен толықтыруды армандап отыр әселім қалкен ахмедияр Ильясов тк қырық телеарнасы елордадан